Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университеті батыс өңірдегі жоғарғы оқу орындарының көшбасшысы. Кәсіби білім берудегі тарихи дәстүрлерді мұра еткен аймақтық білім, ғылым және мәдениет орталығы. Мұнда еліміздің еңбек нарығына сұранысына сай және кәсіби құзыретті, мәдениетті, азаматтық жауапкершілігі мол, батыс өңірін жаңашылдық пен білім орталығына айналдыратын жаңа білікті мамандар даярланады. Оқу орны педагогика, экономика және құқық, физика, математика, жаратылыстану, филология, техникалық, шетел тілдері, тарих институт пен факультеттердің 55 мамандығы, магистратураның 15 мамандығы және PhD бір мамандығы бойынша білім береді. Іргелі және қолданбалы зерттеулер жүргізетін, білім мен тәрбиенің дүниетанымдық және әлеуметтік мәселелер бойынша айналысатын ғылыми зертханалар бар ірі ғылым ордасы. Университетте білікті профессор оқытушылары дәріс береді. Соның ішінде 33 ғылым докторы, 274 ғылым кандидаты, 9 PhD докторы, өнер, дене шынықтыру және спорт салалары бойынша Қазақстан Республикасының құрметті атақтарының иегерлері еңбек етеді. Олар Қазақстан, Ресей, АҚШ және де бірқатар шет мемлекеттерде өткен ғылыми конференцияларға қатысушылар. Халықаралық ынтымақтастықтың аясында профессор оқытушылары құрамы біліктілігін жетілдіру үшін шетел ғалымдарын шақыру бағытында келісімшарттар жасалған. Университеттің оқытушыларының ғылыми педагогикалық дайындығын жетілдіру мақсатында дүниежүзінің іргелі университеттерінде, соның ішінде Ресей, АҚШ, Польша, Германия, Болгария және тағы басқа мемлекеттерді іс тәжірибеден өтуде. Білім ордасында екі институт, жеті факультет, 38 кафедра, қашықтықтан және сырттай оқыту бөлімі, азаматтық қорғаныс бөлімі, басқа да күрделі құрылымдар қызмет етуде. Университет заманауи талапқа сай оқу дәрісханаларымен, зертханалармен, компьютерлік және интернет класстары, лингофонды кабинеттермен қамтылған. Алты оқу ғимараты мен екі студенттік жатақханасы, студенттік емханасы, спорт кешендері, оқу өндірістік шеберханасы, жүзу бассейні, студенттер сарайы, жастар сарайы сынды нысандар жастардың әлеуметтік өміріне жағдай жасауда. Студенттер педагогика, психология, математика, физика, информатика, химия, тарих, география, құқық және экономика негіздері, қазақ тілі мен әдебиеті және тағы басқа пәндерден республикалық пәндік олимпиада, ғылыми жоба жеңімпаздары болып табылады. Университет білім бағдарламаларының қолданбалы бағытын, болашақ мамандардың кәсіби құзыреттілігін жетілдіру мақсатында ірі отандық өндіріс орындарымен және өңірде жұмыс жасайтын шетелдік компаниялармен тығыз байланыс орнатқан. Осы байланыстардың арқасында студенттердің өндірістік тәжірибесі, лабораториялық сабақтары, ғылыми зерттеу жұмыстары ұйымдастырылған. Еліміздің алдыңғы қатарлы оқу орнында сондай-ақ кредиттік жүйе бойынша әлемдік стандарттарға сай білім беріп, бәсекеге қабілетті мамандар дайындаудың шынайы мүмкіндігі жасалған. Халықаралық алмасу және білім беру бағдарламасы аясында академиялық ұтқырлықтар бойынша Ресей Федерациясы, Қытай Халық Республикасы, Болгария, Румыния, Польша, Латвия, Венгрия, Түркия елдерінің жоғарғы оқу орындарымен келісімшарттарға қол қойылған. Осы келісімшарттар негізінде студенттер мен магистранттар республикамыздың және әлемнің алдыңғы қатарлы жоғарғы оқу орындарында білім алып жүр. Қазіргі таңда университетте студенттердің білім және тәрбие алуына, шығармашылық әлеуметін қалыптастыруға толық жағдай жасалған. Студенттер республика, облыс, қаланың қоғамдық өміріне белсене араласып, аз қамтылған отбасынан шыққан, ата-ана қамқорынсыз қалған студенттер үшін арнайы әлеуметтік қолдау бағдарламасы жұмыс жасайды. Жарты ғасырдан астам тарихы бар оқу орнымыздың түлектерінің арасында Кенжеғали Кенжебаев Кенжебайұлы, Сағындықов Елеусін Наурызбайұлы, Ерлан Карин, Қалдығұлова Сания Мұсақызы, Оразалин Ондасын, Қанат Айтбаев, Галип Джафаров, Маралбек Сағынғанов сынды есімдерді аса бір мақтанышпен айта аламыз. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университеті – сенің жарқын болашағының кепілі.